Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тұрғындары Аманат партиясының таза бейсенбі экологиялық акциясына үлес қосты. 80-ге жуық адам ауданға кіретін қақпа жанындағы саябақта тазалық жұмыстарын жүргізді. Әктеп сырлап шөптерден тазалады. Айналасын абаттандырып, көркейтіп көгалдандырды. Шара мемлекет басшысының таза Қазақстан экологиялық акциясын қолдау мақсатында ауданда тұрақты түрде өткізілуде. Мақсат тазалық мәдениетін қалыптастыру, дейді ұйымдастырушылар. Осы саябақ негізінен осы аманаттықтардың ертеректе бастамасымен қолға алынған болатын. Бүгін күнде сол әр бейсенбі сайын осы саябаққа күтім жұмыстарын жасаудамыз. Тазалық әрбір адамзат үшін аса маңызды. Бұл бір күндік шара емес, әр кез тазалық жұмыстары үнемі қолға алынып жүргізілу керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев дәстүрлі биылғы жолдауында 2-ші қыркүйектегі Таза Қазақстан экологиялық акциясы еліміз бойынша жақсы нәтижелер берген атап өтті, және де осы акцияға әрі қарай жалғастыруды, және де тұрғындардың экологиялық мәдениетін қалыптастыруды ұсынған болатын. Бүгінде акция Жалағаш ауданы бойынша ауқымды түрде өткізіліп келеді.